археологияның ахуалы қандай? Адамзат баласы тарихының 99%-дан астамы жазба деректер пайда болмаған ауқымды уақыт кеңістігін алып жатыр. Сондықтан аталған кезеңде даму тарихымызды зерделеу жолында археология ғылымының маңызы айрықша. Қазақстанда да археология ғылымының дамуы 20-шы ғасырдың басында басталды. Қазақ археологиясының сапалық деңгейде биікке шығуына Әлкей Марғұлан, Кемал Ақышев, Әбдіманап Оразбаев, Хасан Алпысбаев, Мир Қадырбаев, Сержан Ақынжанов сынды ғалымдардың қосқан үлесі айрықша. Бұл ғалымдар қазақ жеріндегі тарихи ескерткіштер, қорымдар, мәдени қабаттарды зерттеп, отандық тарихтың хронологиясын ерте замандарға дейін соза білді. Дегенмен, қазіргі уақытта археология мен тарихшылар арасындағы байланыс алыстап бара жатқаны айтылып жүр. Өйткені бүгінде кей тарихшылар 19-20 ғасырларды ғана зерттеп, одан бұрынғы тарихты зерттеуге құлықсыз, тіпті мойындамай жат сынап жатқандары да бар дейді археологтар. Сондай-ақ, мемлекет тарапынан да археологияға қолдау тиісті деңгейде емес. Ендеше, археологияның қазіргі ахуалы қандай? Жалпы қазақ қоғамында тарихты тек қана біздің тарихымыз деп тану, сол Қазақ хандығынан одан бергі кезеңдер бір тарих сияқты болып елестейді. Ал қалған оның ар жағында жатқан біздің қатпар-қатпар тарихымыз біздің тарихымыз екендігі мойындалмайды негізінде. Оны тіпті қарапайым халық тұр ғой, тарихшылардың өзі мойындағысы келмейді. Неге десеңіз, елбасының өзі айтты, ұлы даланың жеті қыры деген кезде, анау ат жалындағы өркениет, жылқы мәдениеті, металлургия біздің жеріміздегі пайда болғандығы, алтын адам феномені деген сияқты. Алтын адамға келетін болсақ, мысалы, Қазақстан жерінен қаншама алтын киімді адамдар табылып жатыр. Солардың барлығын тарихшылардың өзі деп айта бергенге енді ренжімес. Бәлем, бай жерден алтын табылыпты, алтын адам табылыпты деп бір бұрқ өткізіп, жаңалықтардан айтылады, сосын қала береді. Бізде өзі неше алтын адам табылды? Ойбай, 7 алтын адам табылды, 8 алтын адам табылды, сол санаумен ғана шектелеміз. Ар қарай оның біздің халқымыздың тарихы екендігі, оның этногенезі, тамыры тереңде екендігі жөнінде ойланбайды ешкім негізінде. Екеуін бөліп алып қарауға болмайды. Тарихшылар да, археологтар да барлығы бір терінің пұшпағын иеліп жатқан ғалымдар. Себебі тарихшылардың да өзінің Қазақстанның өткені және көне дәуірін зерттеуде алатын орны бар. Археологтардікі де өз алдына бөлік. Тарихшылар дың бағасын алу ол қазір археологтарға қатты маңызды емес деп ойлаймын. Себебі археологтар өздері өз алдына маман, өздері бөлек ғалым, олар өздері жазсын, өздері білсін, бірақ археологтардың бір плюс жері дейді ғой, оң жағы. Ол олардың қолдарында жыл сайын жаңа деректердің өңделіп, жаңарып тұратынында. Жалпы көшпенділердің үлкен элиталық пантеондары болғандығын көреміз. Соған қараған кезде біздің есебімізше Қазақстан жерінде 25 мыңдай сақ дәуірінің әлеуметтік дәрежесі жоғары үстем тап өкілдерінің жерлі орындары болған. Яғни 25 мыңға тарта адамды алтынмен жерлеген деген сөз. Бұл қарапайымын есептемегеннің өзінде. Сонда бұл әлемнің ешбір жерінде кездеспейтін 25 мың адамды бұл әлеуметтік статусы жоғары, бай, қуатты адамдарды алтынмен жерлегенде кем дегенде 2-3 килограмм үстінде денесінде алтыннан жасалған киімдері бар, әшекей бұйымдары мен қару жарағымен жерлеген бұл ешбір жерде кездеспейді міне осы. Енді бұл әлі де табылады Қазақстан жерінде. Тоналып кетсе де әлі де зерттелу үстінде, бірақ та бәрін тереңдетіп бұл қаза беру емес мақсат. Жақсы зерттеулер жасалып жатыр. Енді осының біздің тарихымыз деп тануда бір осал түсіп жататын жері, жай бір көне дәуірдің алтындары табылған сияқты, ойбай археологтар тағы алтын адам табыпсыңдар ғой деп тарихшылардың өзі бізге күліп жатады, сендер алтын қазғыш болып кеттіңдер ғой деген сияқты. Бұл өте қате пікір. Оған қуану керек, әрбір қазақ қуану керек. Археологтың жұмысын бағалау алтынмен есептейтін уақыт болып кетті. Сен алтын адам тапсаң, немесе тағы да бір құнды жәдігерлер тапсаң,
сен археолог ретінде қоғам қабылдайды. Ал егер шынайы бір ғылыми зерттеу жұмыстарымен жасап жатқан, айналып жатқан ғалымдар кейбір кезде соның тасасында қалып кетіп жатады. Ол да бір үлкен мәселе. Ол жерде енді екі жақтың кесірі тиіп жатады. Біріншісі археологтардың өздерінің кесірі, өздерін тиіп жатқан, екіншісі мына журналистердің. Себебі археологтар енді қазуын қазады, олардың өзінің қызметі. Біріншіден енді зерттеу жұмыстарын жүргізу, екіншіден журналистердің кесірі деп отқан ол олардың жаңағы шағар тарапқа сенсациялық жаңалықтар жасалды, Қазақстанда бәлен байынша алтын адам табылды деп шулатады. Содан кейін қазір мынау заңсыз археологиялық қазба жұмыстары соның салдарынан көбейіп кетті. Неге? Өйткені археолог қазады, оны археологиялық ескерткіштен табады, журналистер оны әдемілеп әспеттейді. Содан кейін сондайға қызығып жүрген жандар ескерткіштерді алтын бар екен, осындан қазып тауып алуға болады екен, мен де сондай бір байлыққа кенелсем деген арам пиғылмен ескерткіштерді тонай бастайды. Қазір Қазақстанда сондай тонап жатқан ескерткіштер өте көп. Голландияға барғанда гүлді білесің, голландиялық гүл мысалы. Немесе Шотландияға барған кезде Абердин Ангус бұқасы деген сияқты. Олардың өздерінің түбіттері басқасы деген сияқты. Әр елдің өзін танытатын. Жапонияға барсаң сакура гүлі деген сияқты. Біздің қазақ халқының ұлы даланың жеті қырын айтып берді, бірақ сол бір айтылды да қалды соның барлығы. Үлкен бағдарламалар жұмыс жасау керек осыған. Біз мысалы Шығыс Қазақстан облысында зерттеулер жасаймыз. Жаңағы металлургияның алғаш біздің жерімізде қалыптасқандығы жөнінде, жылқының алғаш қолға үйретілгендігі жөнінде мықты дәлелдеріміз бар. Ақырын там тұндап бір тамшылағандай зерттеу жасаймыз. Ал оны терең зерттейін десең, министрлікке бағдарлама ұсынасың. Ол өтпей қалады. Өтсе де азынаулақ қаржымен өтеді. Оның қаптаған есебі талабының нәтижесінде ол жұмыс былай қалады да, сол қағаз жұмысымен өзің далақтап, ана есебінен қашан құтылғанша миың ашып кетеді. Сондықтан да бұл негізінде дұрыс шаруа жасалып жатқан жоқ. Қазақстанда жалпы археология осы көне тарихты зерттеу ісі айтарлықтай қолдау бар. Бірақ оны ары қарай ұйымдастыру жұмыстары осы жерде кикілжін бір кем кетік тұстары бар екені белгілі. Енді ол қолдау баяғдан осы өткен ғасырдың енді тәуелсіздігімізді алғаннан кейін жақсы қолға алынды. Мысалға айтатын болсақ, енді 1998 жылы ұлт бірлігі мен тарихшылы деп жарияланған белгілі. Одан кейін 2003 жылы мәдени мұра бағдарламасы қолға алынды. Одан кейін мынау халық тарих толқынында деген бағдарлама, рухани жаңғыруды айтсақ болады. Одан кейін мына жеті қыр барлығы осы өткен тарихымызды зерттеуге айтарлықтай өз үлестерін қосты. Енді қандай жұмыстар атқарылды? Ол бір үлкен мәселе. Байналып келген кезде біз қандай әлгі нәтижеге қол жеткіздік? Онысыны көп жағдайда біз көп айта алуға мүмкіндік айта алмаймыз. Қазіргі уақытта археологияға аз келетін негізінде ғалымдар. Бірақ та осы кейінгі пандемияның әсерінен жақсы-жақсы археолог ғалымдар кетіп қалды. Үлкен ғалымдар бар қазір. Зейнолла Самашев, Төлебаев Әбіш Ташкенұлы, Жәкен Қожахметұлы Таймағанбетов, Мадияр Елеуов сияқты үлкен-үлкен ұстаздарымыз бар. Одан келе енді біздің өзіміз қазіргі сол кісілердің өкшесін басқан археолог болып қалдық та, біз өзімізді бала сезінетінбіз. Біздің артымыздан келе жатқан жақсы археолог болып келе жатқан жігіттер бар негізінде. Жақсы шет тілін білетін, жаңа технологияларды меңгерген, георадар, протон магнитометр, жай ұшатын квадрокоптерлер, басқасын барлығын, лазерный тахеометрлерді меңгерген жігіттер бар негізінде. Болашағы бар, зерттеуге потенциал жеткілікті. Бірақ та сол міндетті түрде ғылыми дәрежесі болу керек, немесе скопус мақала шығару керек деген сияқты бір талаптармен жолдарға тосқауыл қойып тастаған санаулы археологтар
ол өз үшін қазбай, далада күннің астында, жаңбырдың астында ол еңбек ету оңай емес, ел үшін еңбек етіп жүрген оны бағалау керек. Мәселен, Қазақстанда қанша археологиялық ескерткіш бар? Тарихи мәдени мұра ескерткіші бар? Ешкім нақты жауап бере алмайды. Енді мәдениет министрлігінде для статистики бір тізімдер бар. Оны мемлекеттік тізім дейді, жаңа маңызы бар, одан кейін республикалық маңызы бар, немесе халықаралық маңызы бар деген тізімдер бір әйтеуір болу керек тізім бар. Ал ол тізімді түгендеген, одан басқа ескерткіштерді іздестірген жүйелі жұмыс толық жүргізілген жоқ. Жүргізіліп жатыр, бірақ жүйелі емес. Мысалға айтатын болсақ, Ақмола облысының 2-3 ауданының ескерткіштері қазір толығымен шықты, жаңартылды. Себебі, мысалға, Құр Үйремен таудың өзінде 80-ге жуық ескерткіш осы күнге дейін тіркелсе, барлау жұмыстары барысында тағы да 2-3 көбейді. Демек, әлі біз Қазақстанның археологиялық потенциалын ескерткіштерін толық ашқан жоқпыз. Демек, ол алдағы зерттеу жұмыстары осы бағытта жүргізілуі керек. Енді ол қазір мәдениет министрлігінің жалпы қағаз жүзіндегі дүниесі бар. Енді заман өзгерді, қазір ақпараттық технология, цифрлық технологиялар пайда болды. Неге оны сондай бір өзінің жеке ақпараттық жүйесін жасамасқа? Қазақстанның тарихи мәдени мұрасының ақпараттық жүйесі. Сол кезде сол ескерткіштердің мысалға 25 мыңнан астам ескерткіш бар дейміз. Бір базаға салатын болсақ, біз бірден оны елеп екшеп алаламыз. Мен осы уақытқа шейін осы бәленбай алтын адам тапқан Әбдіш Тәшкенұлын марапаттап жатқан бір көрген жоқпын. Зейнолла Самашевті неге марапаттамасқа? Мысалы, қаншама халықтың игілігі үшін еңбектер жасап жатыр, айтып тұрып, осындай еңбегіне деп тұрып бағалау керек негізінде. Сондай еңбекті бағаласа және соған көңіл бөлетін болса, болашақ тарихқа көп жұмыс жасалады. Одан кейін мынау рухани жаңғыру дедік, қасиетті Қазақстан дедік, тағы басқа дедік, басқа дедік. Сол жұмыстардың барлығы әлі де болса тиянақтауды, әлі де болса жүргізуді қажет етеді. Толық жүргізілді деп есептеуге айтуға келмейді. Бірақ қолдау мемлекет тарапынан бар. Енді неге дұрыс жүргізілмей жатыр деген сұрақ туындайды. Ол жерде жаңа айтып отырған кадрлар мәселесі. Ол жұмыстарды кімдер атқарып жатыр? Ол жұмыстардың жаңағы тікелей ескерткіштермен байланысты кез келген зерттеу жұмыстары, мұрындарына иістері бара ма ол мамандардың? Кейбір тұстарда біз дилетанттық көзқарастармен жұмыс жасайтын адамдарды да жақсы білеміз. Қазіргі қоғамның сұранысын жауап беретін адамдар сонда жерлерде отыр. Солай деп айтайық. Енді оған археология дамымай жатқан жоқ деп айтуға болмайды. Түбегейлі бәрі құрып қалды деп. Өз бетінше жаңағыдай зерттеу жұмыстарын атқарып, бір ғылымға өздерінің энтузиазммен жүрген ғалымдарда өте баршылық. Соларды іріктеп алып, соларға тікелей көмектессе, қолдау көрсетсе, сол кезде археология қазіргіден де қарағанда жақсырақ дамитын шығар деп ойлаймын.